әлемет ақылы, сабыр, кен көңілі бекедің егітлігі күшілі болған. Ама ол бұзатпын бірде артық өктөмсімеген, халқпан бірге болып өмірін өткөргін. Елена Хасановнадың әдебиет асабалығы бірінші қарасқа онды икөнді туыл, ол балалар үшін хабарлар язған. Ама оның екі кітабы «Аттамын сөйлесу» ем айқасқан йолар Ноғай әдебиетінің тарихінде айырым орынды тұтадылар. Олар повесть эссе кепті язылғанлар, ем бірінші сыдралардан алып соңғы сыдраға дейін оқушыды өзінің айырмай тартып тұрғанлар. Сосы асарларға ем Елена Булатукованың яшау йолына бағысланған ашық дәріс, язушының туған ем өмірі бойы яшаған Хабиз районының Қызылйұрт ауылының орта мектебінде озды. Бұл мектепті Елена Хасановна өзі көп жылдар қолға еткен. Ем жоғары класслардың оқушылары, Ноғай тіл ем әдебиет дәрісінен оқытушысы Фасима Амірбиевна Матакаевамен бірге бұл айтулы қысқа аяқтың яшау ем өнершілік жол ақында хабарладылар. Елена Хасановна Булатукова. Ноғай халқының белгілі шебер тілі жазушысы Елена Булатукова осы күндерде 77 жасына толаяқ еді. Өкінішке ол біздің арамыздан ерте тайды. Адемнің сыйы, абырайы, оның еткен ісімен өлшенеді дегенше, Елена Булатукова өзінің ятлауларымен, хабарларымен, повестлерімен өзіне өлімсіз естелік салған. Елена Хасановна Булатукова 1937 жылдың 10 октябрінде Черкес қаласында туған. Оның балалығы Қарашай Черкес Республикасының Хабез районының Қызылйұрт ауылында озған. Ол ең алдын Қызылйұрт басламыз школасын, соң Псаучидахи ауылының орта школасын құтылған. Елена Булатукованың өз бақтысы айрым романға тиесілі. Айтулы Ноғай язушы ем революция әрекетшісі, СССР-дің язушылар союзына түскөні ақында ағзалықты Горькийдің өзінің қолынан алған, апком секретары болған атасы Хасан Булатуков 1937 жылды «Халқ тұшпаны» деген ялған ат ябыстырылып, атып өртірілген. Қыздың анасы София болса, Сталиннің язалаулары өзіне де тиегін аңлап, бір ясына толмаған баласын қайнанасына қалдырып, совет өкіметінен қашқан. Бала шағынан Лена игі татым әйелді яшаған болса да, ата-ана елулығына зәр болып, терміліп қалған. Өкіметке сұсын тұтпай, алал әулет болған, өскен Елена заманы келгенде коммунист партиясына түсті. Ама вақыт келіп, оны партия, профсоюз органларына башылаушы орынларға салайық заманда, оның елін әр заманда да халқ дұшпанның қызы деген сөздермен будылар. Мен уже 51 жасында анамман растым. 51 жасында өзім. Ну растым, көрдім. О да қарт адам. Мыннан уақ келе тұрған келдектеу болып балалар өмір шекпесін, соқазадай көрмесін. Екі үміт өмірі бойы Елена Хасановнаның еруінің түбінде яшаған. Біріншісі, атасы Хасанның атын яшау ем заман халқ алдында ақылау. Ем екіншісі, анасы Софияды ұзақ Америкада көріп келу. Сосы үмітлеріне бұл егіт қысқа аяқлы еткен, ем сосы ек адымға сау яшауын бағыслаған. Үмітке ету еңіл болмаған, қайтара шырмадан шырмал салынып, бекеді түңілткен, ама оның алал қосағы өзі айтулы адам Қаншаубек Құрманғұлов, қызлары Ирина ем Марина, ұлы Мұрат, әрдайымда Елена Хасановнаның берік діректілері болып, оның ойларын мақұл көргендер. Жүрді ауыл, патшалықты жоқ етті. Гүрілдеді, қала, ауыл, күрес барын шоқ етті. Шот үзілді темірті сау, көте үрді қат әмияз. Екі дүния, екі яшау, енді артқа халық қайтпас. Язды сүйтіп қалем алып, нәкла қасан яшауды, октябрді өл үйені, нәсіплік кей жоланды. Халқпан бірге болды ерау, көп қиналды ақиқат, қолда бұл, екі яшау, өмелусіз Фатима. Күрес жоғын заманында бірді ерау кешкері, аты қалды дау қалқында, язғандары естелік.
Көп елардан бербетін қызын көрме зәр болып қалған София Елена хатлар язған. Ама ол хатлардың келу ақынды ерлі апкомда білгенлерінде қысқа яқылыға қата айтқанлар. Яды ол хатларды сен аласың, яды парт билетіңді саласың. Тегаран тапқан анасымын байланысты үзбек үшін Елена Хасанына коммунист партиядан да шықпа әзір болып, көп ойланулардан емкенесілерден соң ұзақ Америка ел алды. Сосы естеліклік елғыз оның айқасқан еллар дейін эссесінде бір затында ясырмай язылған. Эсседің бірінші кесегі «Аттамман сөйлесу» бірінші кере орыс тіліне көшіріліп, Қыпшай ғайы журналда баспалағанда бұ асар өзіні көп оқушыларды қаратты. Яқсын бірге деп, үмітімді оймадым. Еректегі сырларды төктім саға алғаса. Еске алып ерларды, үзледім ау түз елі. Құшақладым мойныңнан, салдым басты төсінге. Ислап екі қолыңнан көп қарадым өзіңге. Емсақ сенің қолларың, сыйпайдыла шашымды, еске алып елларың, ұйқым бірден шашылды. Тық-тық етіп шаң сәт, мен сескеніп ұяндым, түс екен бұ ақиқат, деп іргеге таяндым. Емдім яне көзімді, үзлеп сені таппадым, қайтып оңы сөзіңді, атаммаға айтпадым. Шүшлемей мен сенімен, сендей озған сондай заманнар, үктем шеймен сенімен, сендей болсын аталар. Атам семен разымын, атың сыйлы халқыңда, сенің алал қызыңман, сен елдізімсін алдында. Повест эсседің бірінші кесегі дүния көргінен соң, Елена Хасанына Булатукавады Россиядың Язушылар Союзына алдылар. Партия органлары яғынан қоғынлықлар қойылмасаларды Елена Хасанына Америкаға барып, анасын көргеніне бірде өкінмеді. Ем яшау, оның алдына салған екі икон борышты толтырдым деп, ашық көңілмен қалған өмірін өткірді. Оның мен бірге құлық еткен коллективі, қоңсылары, юықлары, Елена Хасанананың кенгероклі, бауырмалы, ақылбалық адам болған ақында көп айтадылар. Бірнеше ел артта Елена Хасанананың алал қосағы Қаншауби Азаматович бұ дүниядан тайды. Бұ әлемет әдемнің атын оның туған Еркінйұрт ауылында орам ергістеді. Елена Хасановна да онан соң ұзақ яшамады. Ама оның ярық келбеті оның еуқларының есінде көпке дейін сақланаяқ. Қызылйұрт орта мектебінің айтулы оқытушысы Қылышқан Умаровна Булатукова Елена Хасановна еуқ еткен оны игі таныған әдем. Ем бұ ашық дерісте ол балаларға Елена Булатукова қайда ярыға дем болған ақында хабарлады. Мен тұяқтан бәлінші ел алдын өлгін ол. Нұхасан Булатуковтың әр бір мүшесі көзім алдында, едесең менім анам, өлгіші күнінді күн сайын Хасан ман жашпала деп, ол екеу екі қардаш болған Файруз Мағамедовтың атасы ман Хасан, екеу ақында күн сайын әр бір құлық етеді, нау Хасан айтқан еді, нетіп жашпала, нетіп айтқан еді, айтып тұратан еді. Хасан сондай бір бек ярасық адам болған, соның ярасықлығы Софияда шешесі де сондай бек ярасық болған. Солардың ярасықлары қызлар қызай Ленада көшкен. Ленада бек ярасық қысқа яқылы ұзын прямо тізлігіне жеткен шашлары екі өрметіп өріп. Біз начальник кластарда оқыған заматында ол бізде школға құлығы келгені көзінің алдында тұрады. Сізде сол Хасанды, Еленада мұртпай, оның анасы игілікпен кетке жоқ, неге Америкаға. Көтірі орамға шығармайтан болыңдар. Даже Булатты күфілер сіз бірақ народа деп, бізім семьядыға да икон қорлық дейтан болыңдар. Булатты күфілердің апшесі, тем более көтірі ауылға да, областы да юрскі жоқ, сен бірақ народадың пішесісін деп. Бірақ народа деген кім екен білмеселерде, сол бірақ народа деген сөз көтересінде ауызында болатан болыңдар, зат екен білмеселерді. Сонан себеп ол кетпей вынужденна бола. И мен сізге көп заман айтқаман, оның күшке бебесі де әзіретті қауға заматында қайтып, сол өзін қоймайтан әдемлерден қашып 17 ясында Невинаминске барып, поездға, последний поезд кетеді, немістер
біздің ауылға келе атырған заматында, неге Нибинкаға, последний кететірған поездға мініп кеткен 17 ясында, мен 18-де мен деп. Онда командир айтады, «Йоқ, сен 18-ге ұсамайсын, сен кішкейсің» дейінді, ол өзінің хабарын айтады, мен бірақ народадың бебесі мен, мені қоймайдылар, принудительный құлқыларға жүгутада еті, мен бала босымды, сонан себеп, мен өзім қауғада, өлсем де қауғада өлемі деп кеткім келеді дейді. Сонан соң, оны со командир танкистке оқытпай беріп, білесіз, ода көп геройлықпар етіп, Орден Красной Звезды алып, сөйтіп соңында да Баленші көп еллар офицер бол Выборгты құлық еткен Елена Хасанында сонда тұрып оқыған. Елена Балатукова өзі айтқандай, яшаудың еллары айқасылы боладылар. Ама адем өзі түз еллыман ерісі, ол үмітіне етпей болмады. Елена Хасанынадың яшауы бүгінде әр кімгеді бейік үлгі. Недесі бұ адем бір заманда алал елынан таймаған, өз әулетлеріне білім емтербия берген, көплігін ауыл әулетлерін яшау елына салған, атасы мен анасына ерік түбінде берген сөзін дүнияға ендірген.